Елімізде 2098 адам үст жоғалып кеткен. Олардың 77 пайызы 30 бен 49 жасар алғындағы ер азаматтар. Бас прокуратураның мәліметінше үйінен шыққан мың жарымнан астам тұрғын хабар ол кеткен. Ал 73 адам өз көлігімен кетіп қайт алмаса, 38 азамат жұмыстан кейін үйіне келмеген. Жалпы қазір құзырлы орғын өкілдері 10 мыңнан астам адамға үздеу жарялаған. Ал 2378 азамат сотнан және тергеуден қашып жүр олардың ішінде алаяқтық бабы бойынша 526, ұрлық жасаған 309, ал адам өлтіру қылмысымен істі болған 143 азамат қазір іздестіріліп жатыр